Жүр, мамаң іздеп жатыр сені. Мамаң іздеп жатыр сені. Мамаң іздеп жатыр. Сос, а, соскасын әкел деп құтылайық, құрсын. Мама, бармаймын. Ұрса, ұра берсін, ұрса, мамаң ғой. Бар, кет, мені, миымды ашытып жібердің. Үйімді төңкеріп тастадың. Ай, қайтып апарамыз. Ай, ай, Альбина, көмектесіңдер, аяғынан ұстаңдар. Давай, кеттік, давай. Болды, болды, рахмет, рахмет. Жоқ, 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 әуре болмаңыз, келмеңіз іздеп, рахмет. Ойбай, мен сіздерді келмей қала ма, бөпесін іздемей ма деп уайымдап едім. Маған ба мынау? Рахмет. Жоқ, жоқ, басқа, жоқ, жоқ, басқа сыйлыққа әуре болмаңыз, сау болыңыз, рахмет. Жоқ, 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 рахмет. Ойбай, еще сыйлықтары бар. Тағы да сыйлық алып келемін, үлкенім деп қояды. Ойбай, рахмет, сыйлығы керек жоқ. Альбина, ойбай, маған сыйлық әкелдің деп қой. Ау, бутылкасы қалып кетті ма, не? Бұл деген сөз тағы келеді деген сөз ба? Жиналыңдар, давай, кетеміз. Бұл, давай, ештеңкеге қарамаймыз, көшеміз. Ол бізді іздеп келейін деп жатыр. Кеттік. Ла ла ла, Аяла, өшір, өшір, өшір. Аяла, мен магазинге барып келейін. Есікті біреу тақылдатса, вообще ашпаңдар, жарай ма? Альбинаға қара. Альбина қайда? Альбина, не істеп жатырсың? А, ойын ойнап жатырсың ба? Сен ана, Аяла, кім шақырдық? Аялаға көмектесе берші, бар, мен кетуім керек еді. Қайсысы келіп тұр? Ойбай. Мен ана кешегі пикникпен А, сіздер көшіп кетіпсіздер ғой маған айтпай. Мен сіздерді бір ай іздедім, 2 күн болды. Бір ай іздедім ғой мен сіздерді. Не ма? Вообще көшіп кетіпсіздер сіздер. Біз әлі кір деп айтқан жоқпыз. Неғылса ше, өткенде, өткенде келіп ше, ана үйімізде нервымызға тиіп едің ше. Көшіп алыпсыз ба ғой? Уа, мынандай штатив менде жоқ қой, менде түрін түсірейінші. Менде если что iPhone 11. Менде iPhone алып алдым өзіме. Бізде жоқ қой айфон. Пикми болып алып iPhone ұстай ма? Пикмилерге айфон не керек? Білмеймін. Жоқ, сен ше, өткенде ана үйде ығырымызды шығарып едің. Қалай, қаяқтан тауып алдың? Кім айтты саған біздің адресімізді, шыныңды айтшы? Тауып алдым. Жоқ, кім айтты саған? Мен бүткіл Ақтауды іздедім, сосын осы жақ шығар деп осы жаққа келдім. Соңғы үй қалыпты, сосын осы үйді асып едім, сіздер астыңызда, қуанып кеттім ғой. Мен тренд түсіріп. Эстеку, эстеку, эстет, не, не, не. Е, айналайын, давай, шел отсюда, давай. Өткенде ғана нервыма тиіп едің. Давай, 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 шық. Өткендегідей жұмсақ бола алмаймын, ренжіме. Жоқ, мен шықпаймын, мен шыға алмаймын. Е, не қылдық бұған, не дедік біз? Ей, не дедік біз? Ма, ұрыстың да сендер. А, енді үйіңе қайтсайшы, өзіңнің әке шешең бар шығар. Өткенде де нервымызға тиіп едің. Қайтпаймын мен. Ой, мынау не дейді? Мен қаламын үйде. Өткенде әбден нервымызға тиіп еді, достар, естеріңізде ма? Пикми бөпені тауып алып, не дейсің? Мен сіздерге күшті ән айтып бере аламын. Айтып бере аламын ба? Өткенде сенен әрең құтылғанбыз, ренжімеші. Айтып берейінші. Сенен әрең құтылғанбыз. Пожалуйста, мені мына жақта адамдар күтіп отыр, мен қонаққа кетуім керек. Сіздерге бұл әдемі ән жаттап келдім мен. Айтайын ба? Менің атым Тәтті, тәттіні сүйем қатты. Шоколад, шоколад, кәмпит бері, кәмпит сымбатты. Кәмпит бер. Кәмпит бер. Сен де бөпе дейді ау, сен точно бөпесің ба? Иә. Мынандай скути менде жоқ қой, сізде де қалай бар? Е, айналайын, сен бұл үйдің адамы емессің ғой негізінде. Әдемі сумка бар. Мен мына ішінде ақшалар толы. Ақша беремін. Сіздер маған ұрыспаңыздар. Е, айналайын, сен ақшаңа біз, ойбай, сен ақшаңа қарап тұрған біз жоқ. Рахмет, ақша бермей ақ қойшы, рахмет. Просто үйден шығып кетсең болды. Кәні ақшаң? Ақшаң жоқ қой. Мен қазір. Кәні? Қазір. Кәні, ақша көріп тұрған жоқпыз. Міне, ішінде ақша бар. Мына есі дұрыс па? Анау ақшасы бар кошелек болса, онда шынымен ақшасы бар кошелек не, қандай болады екен? Әдемі. Ой. Мынау жынды ма, Аяла? Кім кіріп кетті біздің үйге? Мына сумка міне, қоя тұр, мен сумкам. Е, өткенде бүткіл тәттімізді тауысып, үйіміздің бәрін ақтарып, тамағымыздың бәрін ақтарып кетіп едің. Енді затымызға көштің бе, айналайын ау? Мен баймын. Ойла, бай болсаң, не істеп жүрсің біздің үйде? Мен баймын. Мен қыдырып жүрмін, сіздер саған кеттім. Тентек анау, Аяла, не істейміз? Білмеймін, бай болса, өзінің үйінде отпай ма рахаттанып? Өздерінікі үй емес, біздікі, біздікі деген жеке тазыны. А, біздікі өсетпіз, мен өзім бөлмем ба? Өзім бөлмем. Енді барсай. Мен кәмпит беріп мен бөлмем. Енді барсай, пикми кәмпит бер бөлмеңе. Былай айдай, былай кістің баба. Масқара, Аяла, масқара. А, еще мен былай айдай беремін. Былай айдай беремін. Е, айналайын, мен кетем ба, кетпеймін ба, жоқ? Міне. Ай, сөз. Не болды, соска? Не дейді мына пикми бөпе? Сасымды басып алдым. Шашыңды басып алдым. Сасым жаман болып қалды. Альбина, кім кіріп кетті біздің үйге? Иә. Өткендегі пикми бөпе есіңде ма? Есіне шығып кеткен жоқ па? Арамызда. Ей, қарашы, ей, Альбина, мынаны қара, мына пикми бөпені қара, боянып, шашын әдемі тарап алыпты, сені қара. Ей, Альбина, жа, шашын тарап келсе, сен де қазір мына пикми бөпеге ұят болатын болдық қой. Қыз шашын не сияқты әдемі қылып алмайсың ба? Мен осындай пони, менде мынандай бар, сенде жоқ. Оя, вообще. Бар, сен одан да әдемісін тағып кел, бар, жүгір. Я. Шашыңды тарап, одан да әдемі болып кел, мақұл. Мен сен сияқты, мен сияқты бояна алмайсың ба? Е, мынау не істеді? А, мен еще Е, айналайын, қоя қойшы, астымыздағы көршіміз келер. Қазір астындағы көршілер келер, құрсын. Неме дүрсілдеп кеттің, ұят қой. А, мен еще былай делаю. Ой, Келсе, сен айтамыз. Ой, достар. Ой. Ойбай, достар, мына не істесек болады мына? Қайдан ғана мына пикми бөпеден құтыла алмай қалдық қой осыған бұла. Жастық төбелеседі. Давай, ұста жастықты. Ұста. Не дейді мынау? Ау. Ей, зан, әдемі болып кеттің ба? Мынаны қара мына. Ойбай, мама! Пикми болады, мен ұрып жатқан, не скат. Мені ұрма сен. Ай, ай. Ой, өзі ұрған кезде бәледей, бұны ұрса, өтірік жылай салады. Ой, е, онда бүйтейікші, мақұл. Ойбай, бұл жетіспейтін сияқты. Сен бүйт, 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 сен бүйт. Ана неге телефоныңды қой да, тренд түсіре қойшы. Түсірмеймін. Соны Жаңа тыныш. түсіріп көрдім, әдемі, сендерден де әдемі қылып. Сендер маған білмейсіңдер. Өлә. Міне, міне, Өлә, мынау заң ашты ғой кәдімгі. міне. Мынандай да бар. Соны сонда біз білмейміз деп тұрсың ба? Иә. Мен білемін. Әй, анау лампа біздікі ғой, если что, біз өзіміз білеміз ғой. Вообще тренд түсірмейді екенсіздер. Мен Достар. сіздердің нелеріңізді көрсем, вообще тренд деген түсірмейді екенсіздер ғой. Е, біз тренд түсіруге уақытымыз жоқ, айналайын, сен сияқты ерігіп жүрген жоқпыз әркімнің үйіне барып пикми боп. Шықшы, шырағым, мен базарыма кетейін. Өткенде жұмсақ болдым, жаным ашыды саған, жақсы көрдім, сүтіңді бердік, соскаңды бердік. А, айналайын, магазиннің бәрін тонап келдік саған тәтті жесін деп. Болды енді, хватит. Тағы да тәтті әкеле салыңдаршы. Өлә. Қазір. Батырды алып кете салайын. Достар, не дейді мынау? Қалады екен ғой, мынаны қарасаңыздаршы, арқасы мынандай екен ғой. Майысып қалады. Масқара, достар, не болып кетті өзі әлі, Аяла? Мен сосын, мен сосын қарным ашып жатыр, маған андай не алып келіңдер. Магазиннен чипсы, Чипсы, сондайлар әкеліңдер. Достар, че-то мен вообще Ақтаудан көшемін ау, мына қыздан құтылу. Мен онда барам. Сіздер қағып көрсететіндеріңізді мен ютубтан. Мен бір микрорайоннан екінші микрорайонға осы пикми бөпе үшін қашып кеттік. Тығылып, адресімізді ешкімге айтпай, артымыздан іздеп келіп тұр ғой. Мен видеоларыңызды көремін ғой. Мен енді вообще Ақтаудан көшіп кетемін ау деймін, Астанаға кетемін ау деймін осы. А, айтып қойдыңыз ғой, мен сіздердің видеоларыңызды көремін, бәрін көріп отырамын, мен сіздердің подпискаңызбын ғой, мен сіздерге жазамын ғой. Мен сендер үйлерің қайда десем, жауап бермейсіздер ғой. Келе сала үйімізді шаштың. Қазір ғана үйімізді жинап, біз кафеге шығып бара жатыр едік. Кафеге мен де барамын, андай шашлык алып беріңдер, мен шашлык жеймін, сосын Қоя конфет ғой. Мороженое жеймін. Қоя ғой, шырағым, қоя ғой. Мына түріңмен сені кафеге апарудың өзі ұят қой. Не деп отырасың қасымызда мынандай түріңмен? Не мынау? Бетім бояп аламын ғой. Қой, мынау бояған емес қой, мынау бетіңе сурет салғансың ба, бірдеңке ғой. Не мынау? Адам өйстіп бояна ма? Мынау не мынау? Е, ойбай, помаданы өйстіп жаға ма? Иә. Қазір помада жағудың осындай үлгісі шығып кеткен ба? Я мода. А, идея. Ойбай. Сен қыз аты Альбина. Кукума пиятыны да. Сен неге не қыз етіп қалдың, ай, ұтып. Өлә. Кукума пиятыны да. Сен неге ол жақта тұрсың, сен жай келеді ғой. Кукума пиятыны да. Кукума пиятыны да. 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 Не істеп отыр мынау? Да, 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 да. Осы қалай құтыламыз мынадан? Қойшы, сен жеңіл. Бірдеңке қылып ұрыс шығаршы. Сен бір сондай әдетің бар еді ғой, жайлап ұрыс шығарып, үйден қуып жіберетін бір әдетің бар еді. Сөйтші мынаны, не? Думаю. Сен кәдімгі шаршатып жатсың бізді, ренжімеші. Сенің қасыңда жүріп, пикмилігің бізге жұғып жатқан сияқты, біз пикми болып бара жатқан сияқтымыз. Қайта қойшы үйіңе. Мен қайтпаймын. Ата, ойыншықтар бар ма, не сендерді? Альбина, қой десей мынаған. Қойшы. Аяла, мына үйді шашып жатыр. Ал кел Мұхаммедті, Мұхаммед. Әкел, жаным. Міне, біздің, ей, пикми, міне, біздің үйдің бөпесі, міне, міне, біздің бөпеміз. Сәлем, сенің атың. Келе қойсын, Мұхантайым, кес. А, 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 міне, біздің бөпе, міне. Осыны бөпе деп айтсаң болады. Не мынау, жасың 10-да, өзіңді әлі бөпе санайсың. Менің бөпем болады. Ей, ей, ей! Ей, біз не Ойнап жатқан шығарсың, ойнап ойнап жатқан жоқ. Е, жынды, әкел енді, милициямен қуан. Ей, аяла, ұстасana аны, босай, тез, тез.